Алматыда зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен елдегі реформалар мен ұлттық құрылтайдағы жан-жақты идеяларды түсіндіру бойынша алқалы жиын өтті. Президент кеңесшісі Мәлік Отарбаев пен мегаполис әкімдігінің өкілдері де бас қосқан кездесуде бірлік пен ынтымақтастық қоғамдық мәдениет мәселелері талқыға салынды. Сондай-ақ жиналғандар көптің көкейінде жүрген сұрақтарды шешуге қатысты ұсыныс білдірді. Осындай жұмыстар үнемі жүріп тұру керек, үнемі іске аса беру керек. Өйткені халықтың бірлігі мен тұтастығы ең бірінші көтерілген мәселе. Біздің байқауымызша осы өткен жылы жаңа Атырауда өткен құрылтай сонда көтерілген мәселелер біртіндеп шешім тауып келе жатыр. Биыл наурыз айында өткен құрылтайда әлеуметтік мәселелермен қатар кітапқана ісін креативті индустрияны дамыту бойынша нақты шараларды қолға алу ұсынылған еді. Бүгінгі отырысқа қатысқандар аталған салаларда жүргізіліп жатқан жұмыстарға тоқталды. Сондай-ақ ғылыми жаңашылдықтар мен өнерді дамыту бойынша да нақты механизмдер ортаға салынды. Ұлттық құрылтай ол кәдімгі диалог алаңы. Негізгі мәселелердің барлығы сонда көтерілген. Ал бүгінгі мәселе содан кейінгі жағдай. Әркім өз саласына қатысты ғой. Әркім өз саласына қатысты сол мәселелерді іске асырады. Бармаған адамдар болды. Солардың да көкейінде жүрген өздерінің жағы саласына қатысты көптеген мәселелер бар. Сол мәселелер айтылды.